Әйгерім Үсенова жалғыз басты ана. Алланың сынағы болса керек, екі баласына да аутизм диагнозы қойылған. Осыған дейін келіншек пәтер жалдап тұрып келген, алайда қаржыдан қысылған соң жетісайдағы ата-анасының шаңырағына көшіп барған. Қайырымды жандардың арқасында тағдыр тауқыметін тартқан Әйгерім өз баспанасында қоныс тойын тойламақ. Жалғыз басты ананың баспаналы болуына дәулеттен қоры сеп болған. Қызым коронавируспен ауырған кезде жазғанмын көмек сұрап. Ол кезде Астанаға барып Uşakpen barıp körsetüge kömektesken. Osı jıl tığırıkka tirilgenden keyin baratın jerim bolmay, iki bala men. Yani köşede kalğandan keyin. Endi iki balanın tağdırı ne bolat? Almatta körgen kıyınçılıktarım kayıt aldıma kelmesinçi dedim. İstanbul'da da kıynalgan biraz. Yani 32 aydan beri kızım katta ağıratı, kişi kızım. Ülken balam 5 yıldan beri invalid. Endi kusunun bärin mınday bir engserip мен алға ұмтылғым келеді, осы балаларды емдеткім келеді. Мен де ел қатарлы обществаға қосылғым келеді. Мен маған да бір мүмкіндік беріңізші деп сұрадым елден. Әйгерімнің екі баласына ғана емес, өзіне де медициналық көмек қажет дейді мамандар. Қалалық психикалық денсаулық орталығының өкілі қиындыққа тап болған азаматшаға тегін қызмет көрсетуге дайын екенін жеткізді. Ол үшін жалғыз баста ананың қала тұрғын екенін растайтын құжаты болу керек. Алғаш көзбен қараған кезде бұл балалардың аутизмге шалдыққан белгілері бар. Оны біз толығырақ зерттеуіміз керек. Біз толығырақ жаңағы нақты диагноз қойып болғаннан кейін керекті көлемде медициналық жәрдем көрсетіледі біздің орталықта. Анасымен де психологтар бірге жұмыс істеу керек қой. Енді мұндай осындай ауруға шалдыққан балалардың 24/7 тәулік бойы, жыл 12 ай бойы осындай балалармен қарым қатынаста болып, соларға қарау деген оңай тірлік емес. Анасына да психикалық жәрдем қажеттілігі бар. Дәулеттен қайырымдылық қорына ел азаматтарынан 20 миллионға жуық қаржы жиналған. Құны 18 миллион теңге тұратын баспананы Ынтымақ 2 шағын ауданынан сатып алыпты. Ал қалған қаражат отбасы мүшелерінің еміне деп тапсырылды. Айта кетсек, жаны жомарт жандар үйге керек жарақтың барлығын сатып алған. Біз түнгі бір уақыт қамқоршылық кеңеспен жиналыс ашып, бірден сборды бастап кеттік. Сөйтіп 20 өткен аптада ғой, осы бейсенбі күні тура бір апта бұрын сөйтіп бір тәулікте шамамен 20 миллиондай ақша жиналды ғой. Мына 18 миллионға жуық неге үй алынды, 8 сотық жермен өздеріңіз көріп тұрғандай. Және де басқа да қоғам белсенділері, мысалға Аяулым Жорабаева өзінің оқырмандарымен 1,8 миллион осындай сертификатты да табыстап, баланың еміне деп жинады. Ал біз өзімнің оқырмандарымызбен, қайырымды жандармен үйге деп жинадық. Одан бөлек енді ары қарай Жетісай қаласының әкімшілігі мына аулаға балалар ойнайтын алаңқай жасап береміз деді. Және де әкімшілік тараптан, қаланың әкімшілік тарапынан жолды да асфальтына дейін төсеп беріп жатыр. Дәулеттен қайырымдылық қоры 2019 жылы құрылған. Осы уақыт ішінде көмекке зәру 44 отбасына баспана кілтін тапсырып үлгерген. Оның төртеуі Шымкенттік отбасылардың үлесінде. Пәтерге ие болғандардың басым бөлігі жалғыз басты аналар мен көп балалы отбасылар. Нұрлан Пайызов, Антон Семенов, Рауан Тастанбеков, Нарньюс.